Дархан Сатыбалды облыс активіне бірінші орынбасарын таныстырды. Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігінің келісімімен облыс әкімінің бірінші орынбасары лауазымына Зулфухар Сансызбайұлы Жолдасов тағайындалды. Алдағы сюжетте. Зулфухар Жолдасов 1976 жылы туылған, білімі жоғары. Қазақ мемлекеттік университетін құқықтану және Қарағанды мемлекеттік техникалық университетін эколог мамандықтары бойынша бітірген. Еңбек жолын прокуратура саласынан бастаған. Сонымен қатар Қазақстан Республикасының қоршаған ортаны қорғау, энергетика, экология, геология және табиғи ресурстар министрлігінде басшылық лауазымдарды атқарған. Осыған дейін Қазақстан Республикасының үкімет аппаратында өңірлерді дамыту бөлімінің инспекторы қызметін атқарды. Біріншіден Кентау қаласы номер 5-ші жылу электр орталығын қайта құру жұмыстарын жеке бақылауға алу қажет. Сондай-ақ облысымызда әсіресе облыс орталық Түркістан қаласында бірқатар нысандардың құрылысы жүргізілуде. Солардың сапасына тұрақты түрде бақылау жүргізу керек. Автомобиль жолдарының сапасы бойынша мемлекет басшысының тапсырмалары бар. Жақсы жағдайдағы жолдардың үлесі 95%-ға жеткізу қажет. Сондай-ақ 2025 жылдың соңына дейін тұрғындарды 100% сапалы ауызсумен қамту керекпіз. Осы мәселелер шешу үшін біліміміз бен тәжірибеміз жеткілікті. Сізден нәтижелі жұмыс күтеміз. Жан жұмысыңыз құтты болсын, жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Зулфухар Жолдасов бірінші орынбасар ретінде сәулет және қала құрылысы, жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары, энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық, жұмылдыру даярлығы, аумақтық қорғаныс және азаматтық қорғау, бақылау жөніндегі басқармаларының жұмыстарына жетекшілік ететін болады. Түркістан облысы әкімінің бірінші орынбасары өзіне атқарылған сенім үшін алғысын білдіріп, осыған дейін жинаған білімі мен тәжірибесін облысты дамытуға жұмсауға дайын екенін жеткізді. Киелі Түркістан өңіріне қызмет ету маған үлкен абырой. Түркістан облысына экономикалық әлеуметтік дамуына бар жинаған тәжірибемді, білімді салып қызмет етемін. Сіздерге сенім білдіріп, қолдауыңызға рахмет. Гүлнұр Еркінқызы, Бекзат Қанатұлы, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.